Повседневные фразы на казахском. Все будет просто отлично. Бәрі керемет болады. Бәрі керемет болады. Все еще впереди. Бәрі әлі алда. Бәрі әлі алда. Все было по-другому. Бәрі басқаша болар еді. Бәрі басқаша болар еді. Все было зря. Бәрі бекер болды. Бәрі бекер болды. Все зависит от ситуации. Бәрі жағдайға байланысты. Бәрі жағдайға байланысты. Все и так понятно. Бәрі онсыз да түсінікті. Бәрі онсыз да түсінікті. Все наоборот. Бәрі керісінше. Бәрі керісінше.